Барлығыңа сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Зико, және де мен бүгін Ванилканың бесінші сериясын түсіретін боламын, достар. Сендерге видео ұнап жатса, лайк басқан, каналға тіркеліп кетіңдер. Ал біз видеоға кеттік, go! Ал, достар, біз видеоны бастайық. Сендерге бұл Ванилка көп уақыт бойы шықпай кетті, достар. Өздеріңіз біліп тұрғандарыңыздай, ұзақ уақыт бойы шықпай кетті. Кешіресіздер, мен оған онша уақытым болмады, сондықтан басқа видеолар сала бердім. Міне, өздеріңіз білетіндей, ой, ё-моё, достар, а все, кешіріңіздер, кішкене қатып жатыр. Өздеріңіз білетіндей, алдыңғы серияда біз мынандай механический егін шаруашылығы істеген болатынбыз. Біраз ойнадым мен, көп ойнаған жоқпын, шын айтайын, достар, көп ойнаған жоқпын. Ал сосын алдыңғы неде айтып кетейін, міне, рабочий жаңағы рычаг басады, мыналармен жүреді, жүреді, бәрін жауып тастағанмын, достар. Өзім алдыңғы видео айтқандай, мынаның артын бәрін жауып тастадым. Мына жерден түсіп, міне, мыналардың бәрін активировать етеді, достар. Міне, бүкіл мынаның бәрін, бәрі солай ақ тұр, мықты не істеген жоқпын. Қазір бір киім киіп алайын. Хоп, достар, кешіресіздер, скин тағы білмеймін, жөнді жазылмай тұр, достар, менде скин. Сендерге біраз қалай жұмыс істейтінін көрсетіп кетейін. Міне, хоп деп ағызамыз, и міне, су жүріп келеді, жүріп келеді, жүріп келеді да. Ой, мынаны жөнді келмей қалды. Былай тұрамыз да деп тоқтатамыз. Міне, мынаның бәрін алып алайық, достар, былай. Айбай, жаңбыр жауып кетті, достар. Ай, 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 е, мына дауысын басайыншы, достар. Екен звуки төменде, жоқ қыл болды ма, достар? Жаңа дауысым жөнді естілген деп үміттенемін, достар. Міне, мынаның бәрін жинап алсақ, достар, жаңағы судан келіп мына жерге төгіледі, достар. Төгілгеннен кейін болды ма? Төгілгеннен кейін, достар, міне, олар анадан түседі және мына жаққа келеді, достар. Міне, мына жақтардан бүкілінде бар түскен, бәрі жұмыс істеп тұр, достар. Мынаның бәрін, мынаны бүйте салайық, мынаны ала салайық, керек болып қалар, достар. Мынаны егіп шығу керек еді, достар. Тездетіп егіп шығайын. Бұны видео бұл жерін қатырып тастауым да мүмкін. Ай, ай, е, ұрып жатқан жоқ. Бері кел, не ұрасың сен? Бар, бар, мал мынау бөлмей кетті мынау, бәсе. Ё-моё, достар, тездетіп мынаны егіп шығайын, болды, сонымен жалғастырамын, достар. Жарай ма? Кеттік. Ал, достар, міне, біз видеоны жалғастыратын боламыз. Жаңа ғана крипер келіп қалды, е, әрең өлтірдім ғой, достар. Міне, мына тағы крипер жүр ма? Мен мынаның бәрін бітірдім істеп. Қоя беріңіздер, жүре берсін крипер, кейін өлтіріп тастай салармын. Бүгінгі серияда мынаның бәрін бітірдім. Бүгінгі серияда не істейді десеңіздер, достар, біз кеттік, көріп тұрғандарыңыздай, осыға барамыз. Осыдан келесі серия соңғы серияда болуы мүмкін. Соған жемшік па, қандай еді, е, атын ұмытып тұрмын, достар. Глаз ифрита ма, сондай жинайтын боламыз, достар. Міне, кеттік па? Менде, қараңдар, соған балам неше түрлі былай киркалар дайындап қойған болатын тұғынмын. Міне, мынаны былай қоямыз, мынаны былай қоямыз, болды, болды. Мынаның бәрін біраз ойнамаған соң, мынаның бәрін жинап алғанмын, достар. Міне, кеттік. Ал, достар, біз дайынсыздар ма? Жинап, келесі серияда драконмен төбелесіп, соңғы серияда болуы мүмкін, достар. Кеттік. Ал, хоп, о, бата, биыл бас айналады кәдімгідей, достар. Загрузка территорий. О, келдік, достар. Не бәле, мына жақтың бәрі, міне, мына керек қой мына, достар. Негізі бұған келген жоқпыз, достар. Жинап тастау керек тез бәрі. В общем говоря, достар, бұдан табу қиын сияқты. Замок па? Замок тапқан соң жалғастырамыз, достар. Қанан сындырып алайық. Замок тапқан соң тау жалғастырып, ондағы зат, ана нелерді өлтіріп жинау керек, достар. Ал біз кеттік, замок тапқан соң жалғастырамыз, go! Ал, достар, біз видеоны жалғастырамыз. Ойбай, крипер, ё-моё, кет ары, кет ары, ошки. А, өліп қалдым, өліп қалдым ма мен? Давай, достар, мынаны өлтіріп тастайық, қашай. Мә. О, өлді. Болды, достар, мен жаңа ғана келдім. Ол кезде уже, достар, видео түсіре алмадым, кешіріңіздер. Жүрген кезде міне 12-сін тауып алдым. Оп деп кіреміз да. Сөйткен enter жемчугтарын кән. Сөйтіп тұрып кіріп, о, міне. 16-сын мынаның орнына алып алайын. Кирка бекер жасаптым да, достар. Оп, болды, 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 кән. Жемчуг оларды қалай жасайды, достар, өзі? Былай. Ама? Қалай жасайды оны, достар? Я білмейді екенмін. Бітерін. Осыдан ютубтан көп көргенмін, достар, осылай жасайтын. Ойбай, кән. Не керек оған, достар? А? И былай емес шығар. Ой. Все. Қалай? Ой, достар, қалай, но түсінбедім, в общем. Жоқ, біліп алайыншы, достар, сосын жалғастырамыз. Мінекей, достар, жасап алдым уж. 9 керек бітті. Ренж, достар, таппай кеттім, бәсе, бұл айналдырады екен ғой. Онша көріп жүрген жоқпын, ұмытып қалыптым. Видео қанша минут болды екен, достым? Достар, в общем, болды ғой, достар, видео, басқа не бар? Ешқандай қызық видео жоқ қой. Бәрін уже жүрмін, достар. Болды, достар, видео ұнаса, лайк басып каналға кетіңдер. Сендермен болған Зико. Бүгін мен Ванилканың 5-ші сериясын түсірдім. Видео ұнаса, лайк басып каналға тіркеліп кетіңдер. Бәріне пока-пока, чао, жақсы, достар, давайте.